Ақмола облысында үш бірдей кент тұрғындары шілденің шіліңгір ыстығында ауыз суға зәр болып отыр. Негізі бұл елді мекендерге өткен күзде ғана жаңа магистраль тартылған, ал жұрт көктем шыға жұмыс жалғасады деп шыдамдылық танытып күтсе керек. Бірақ сол күйі жұмыс толық бітпепті. Мердігер компанияда зым-зия жоғалған. Әбден аңқасы кеуіп тіршілік нәрінен қағылған жұрттың жайын тілшіміз Айзат Тұрғынбекқызы өз көзімен көріп қайтты. Су тартамыз деп ауыл ортасының астан кестеңін шығарғанда да жұрт игі істеп қарап бөріктерін аспанға атыпты. Құбыр тартылған, тіпті әрбір үйге енгізілген. Әйтсе де жұмыс толық бітпеген. Жаңбыр жауғанда аяқ алып жүре алмай қалған соң мердігерден кейін олар жолды өздері ретке келтірген болыпты. Ал ауыз суды Степногор су арнасы мекемесі арнайы көлікпен тасып жүр екен. Судың бір текше метрі 500 теңге. Бірақ тасымалды су бірде жетсе, бірде жетпей қалады, дейді қаталаған жұрт. Акинге де бардық, ертең болады, ар күні болады, қамыт жоқ, үйтет, бүйтет, міне әлі осындай жүрміз. Таңертең кешкен ай водовоздың көтінде келе ме, келмей ме, суымыз су, құрттап жатырмыз. Жаңа су магистралын көрген тұрғындар несие алып жер үйлеріне жуынатын ванна орнатып дәретханада қойып алған. Бірақ пайдаланудың орнына ыдысын арқалап аптапта су іздеп жүргеніміз, дейді ашынған жұрт. Тапсырыс беруші Степногор әкімдігіне де талай барған, талай уәдені де естіпті. Бірақ осынау алып магистралды орнату үшін жұмсалған қаражаттың игілігін көре алар емес. Чтобы закончить, завершить проект. Жобаны аяқтау үшін 184 миллион теңге қажет. Өткен жылы біз бұл ақшаны егер алмай қайтарғанбыз мемлекетке. Биыл қаржы министрлігі қайта бермеді. Енді жергілікті бюджеттен сұрап отырмыз. Әзірге өз кәсіпорнымыздан қарастырамыз. Тапсырыс беруші кәсіпорын басшыларының айтуынша, мердігер компания Дорыстрой серіктестігіне төлейтін ақша жоқ. Нысан 95% аяқталған. 92 шақырымдық магистраль Ақсу, Кварцетка, Заводской кенттеріне тартылыпты. 1 миллиард 700 миллион теңгенің жобасы осылайша аяқталмай қалған. Енді тапсырыс беруші бюджеттен қаржы бөлінсе ғана оны аяқтай алады. Әзірге үш кенттің тұрғындары су таситын көлікті аңдумен күндер өтпек. Айзат Тұрғынбекқызы, Виктор Полянный, КТК, Ақмола облысынан.